Вау, қыздар, қараңыздаршы, қандай красота, қандай әдемі трайфлдар. Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен осындай шоколадный трайфлдарды жасап үйренетін боламыз. Үйге, өздеріңізге, жақындарыңызға, немесе қонақ келгенде істесеңіздер өте дәмді шығады. Тіпті заказ қабылдап жасасаңыздар да таптырмас десерт. Видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, арнама тіркеліп қойыңыздар. Бірінші жұмыртқаны салып, кейіннен қантты саламыз. Қанттың барлығын емес, аз-аздан қоса отырып, миксермен жақсылап шайқаймыз. Аз-аздан қосқан сайын біздің тестамыз жақсылап көпіріп көтерілетін болады. Енді сұйық майды құйып, құрғақ ингредиенттерімізді араластырып, массамызға міндетті түрде електен өткізіп саламыз. Електен өткен ұн ауамен араласып, біздің тестамыз көтеріліп пісетін болады. Енді ұнды аз-аздан сала отыра, лопаткамен видеода көрсетілгендей астынан үстіне қарай араластырамыз. Міне осындай консистенцияда тестамыз дайын болады. Енді ыстық суға бір ас қасық кофені ерітіп, тестамызға құямыз. Егерде сіздерде кофе болмаған жағдайда, құр жылы судың өзін қолдана берсеңіздер болады. Аса бір қатты қажеттілігі жоқ. Кофе бұл жерде какаоның қанық дәмін, иісін шығару мақсатында қолданылған. Енді бисквитті пісіруге ыдысын дайындаймыз. Менде осындай арнайы бисквит пісіруге арналған қалып бар. Осыған пергамент қағазын орналастырып, тестамызды құямыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста 40-50 минут пісіріп аламыз. Бисквитіміз піскенше кремін дайындайтын боламыз. Оған сливкиге творожный сырды, сахарная пудраны қосып, миксермен жақсылап шайқайтын боламыз. Бұл жерде ескеретін маңызды нәрсе ол сливкидің салқын болуы. Сливкиді қолданбастан бұрын холодильникке 5-6 сағатқа қойып қойсаңыздар, салқын болып кремдеріңіз өте жақсы шығатын болады. Міне осылай крем қою консистенцияда болуы қажет. Егерде сіздер сливкиді жып-жылы күйінде қолданатын болсаңыздар, біздің крем шықпай қалатын болады. Ал егерде уақыттарыңыз аз болса, морозильникке, мұздатқышқа жарты сағат 40 минутқа қойып қойсаңыздар да болады. Бисквитіміз дайын болды. Енді шеттерін кесіп, қалыптан босатамыз. Міне осылай бисквитіміз пергаментке жабыспай, әдемі көтеріліп піскен. Бұл бисквитті тек қана трайфлға ғана емес, вупи-пайға да, прагаға да, кез келген шоколадты торттарға шоколадты бисквит ретінде қолдана берсеңіздер болады. Қыздар, бисквитіміз дайын болды. Енді осы бисквитті қолымызбен үгітетін боламыз. Майдалап, қолымызбен үгітіп шығамыз. Міне мен үгітіп болдым. Енді осы тестамызбен кремді ыдысқа жинайтын боламыз. Мен осындай қолдануға ыңғайлы болу үшін кондитерский мешокты пайдаланамын. Егерде сіздерде бұндай мешок болмаса, кәдімгі үйдегі салфанмен қолдана берсеңіздер болады.
Бірінші ыдысымызға бисквитті саламыз. Үстіне кремді жағып, тағы да бисквит, тағы да кремді қаптаймыз. Бетін тегіс істейміз, өйткені бетіне біз шоколадты құятын боламыз. Міне осылай барлық ыдысты толтырып шығамыз. Достар, міне трайфлдар осылай шықты. Енді бұларды қазір холодильникке 5-10 минутқа қоя тұрамыз. Өйткені мына бетіндегі кремі кішкене қатуы керек. Қазір бұған шоколадты ерітіп қоятын боламыз. Кез келген молочный шоколадқа бір ас қасық сұйық майды қосып, микроволновкада немесе водяной баняда ерітіп аламыз. Еріткеннен кейін шоколадты міндетті түрде суытып аламыз. Одан соң холодильниктен шыққан трайфлдарымызға осылай құйып шығамыз. Мен осылай құлпынаймен безендірдім. Сіздер өздеріңіздің фантазияларыңызға қарай түрлі жеміс-жидектермен, жылтырлармен, шоколадтармен әсемдесеңіздер болады. Міне достар, біздің трайфлдарымыз осымен дайын болды. Жасалуы жеңіл, әрі оңай, дәмі өте керемет болып шығады. Кәдімгі торттардан кем емес. Жақындарыңызды жасап қуантсаңыздар болады. Видеоның соңына дейін қарасаңыздар, лайк басып, арнама тіркеліп қойыңыздар. Басқа да көптеген рецепттермен бөлісемін.